цифрларды былай жай жарасалады деп айтатын болса, қазір ол цифрлардың бәрі сол зейнет ақы қорымен тексеріледі. Мысалы, ветеринарлық дәрігер жоғары білімнен керегі де жоқ. Қаладағы күзетшінің өзінің жалақысы, білікті агрономдардың жалақысында әрқайда қайда жоғары. Технология енген сайын ауыл шаруашылықта жаңа жұмыссыздық та пайда болады. Елімізде ауыл шаруашылығына қажетті білікті де білімді мамандар тапшы. Нәтижесінде фермерлер жұмысын ширата алмай шырылдап отыр. Тың игеріп тыным істер төккен тәжірибелі мамандардың қатары жыл санап сиреуде. Армысыздар ағайын, эфирде келіссөз бағдарламасы. Бүгін біз ауыл шаруашылығы саласының неліктен сал суға кетіп, маманға зәру болып отырғанын талқылаймыз. Бұл ретте әуелі қонақтарымызды таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Ауыл шаруашылығы сарапшысы Төлеутай Рақымбеков және Сәкен Сейфуллин атындағы Аграрлық университеттің департамент директоры, ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы профессор Нұрлан Серекбаев. Бағдарламамызды бастамас бұрын әріптестеріміз дайындаған сюжетке назар салайық. Бүгінде елімізде ауыл шаруашылығы мамандары тапшы, соның ішінде ветеринарларға деген сұраныс артып отыр. Бұл мәселенің көтерілгеніне 10 шақты жылдың жүзі болды. Жылына ауыл шаруашылығы саласы бойынша білім алып шығатын жастардың саны 2000-нан асады. Алайда оларды ауылға шақырып еңбек етуге тарту қиын. Фермерлер одағының басшысы жас маман болашақ жұмыс орнына оқып жүрген кезінен бастап араласу керек деп есептейді. Америкада, Канадада болдым, колледждерді көрдім, қалай олар жаңа колледж оқып жатқан уақытта көбінесе жаңағы жұмыс істейтін жеріне барып араласып көріп білім алып тұрады. Біздікілер жаңа келді ғой, 5 жыл бойы оқи береді жаңағы теоретически дейді ғой, анау практика ретінде бізде жоқ. Ауылға келген жастарға жағдай жасауымыз керек дегенді алға тартып отыр Әуесхан мырза. Яғни жалақы көлемі, тұрғын үй мен әлеуметтік мәселелер шешімін табуы қажет. Жалпы мына ауыл шаруашылығы тек ауылды ғана емес, еліміздің еңсесін тіктеп отырған бірден бір маңызды сала. Пайдасы мол, шарапаты зор саланың өркендетуге қалайша бүгінде маман тапшы. Жыл сайын түлеп ұшқан түлектер қайда кетіп жатыр? Әңгімемізді бастамас бұрын осыған тоқталайықшы әуелі. Ауыл шаруашылығы саласын бойынша жаңағы мамандар даярлайтын енді колледждер де бар. Одан кейін жоғарғы оқу орындары да бар. Енді оның бәрі ауыл шаруашылығы салаларына мына білім және ғылым министрлігінің тарапынан гранттарда бөлініп жатыр жылда-жылда енді айтуға болады. Көп өте көп грант бөлінеді бұл салаларға. Кейбір енді мамандықтарға жеке маман орман шаруашылығының басқасы енді жалпы міне агрономия болсын, сол мал шаруашылығы мамандықтары, ветеринарлық, санитария, медицина оған көп маман керек. Түлектердің бәрін жылда бітіретін алдында біз жәрмеңке жасаймыз. Бітірген түлектерге біз мониторинг жасап отырамыз олардың бәрін. Қай жұмысқа орналасты ма, орналасқан жоқ па. Егер осыдан 2 жыл бұрын ол цифрларды былай жай жарасалады деп айтатын болса, қазір ол цифрлардың бәрі сол зейнет ақы қорымен тексеріледі. Жылда кәсіпкерлер мен студенттердің басын қосып арнайы жәрмеңке өткізіп отырамыз дедіңіз. Құжат жүзінде нақты сандар сайрап тұр. Шын мәнісіне келетін болсақ, бұл күнгі таңдағы көрсеткіштер статистикаға сай ма? Әрине сай. Мен мысалы қазір толық анық айта алуға болады. Жыл сайын біз ол мониторингті жүргізген кезде біз және айтып өттім бұл зейнетақы қорымен біз анықтаймыз. Біз зейнетақы қорына жібереміз. Одан кейін сол бүкіл мәліметтердің бәрін тіркейміз. Сол біздің шыққан түлектердің бәрін мәліметтерін тіркейміз де. Ана зейнетақы қоры қандай бізге мәлімет керек, соның бәрін жасаймыз. Одан кейін оларға береміз, олар бізге тексереді. Тексерген кезде әрине бұл енді өзгеріп тұратын көрсеткіштер. Өйткені түлек бітіре салып, мысалы маусым айында, мамыр айында ол шықты, енді бірден 1-2 айдың арасында ол жұмысқа барып тұра қалмайды енді. Белгілі бір уақыт керек. Біз 42 айында бір рет және жүргіземіз, барып тексереміз. Ол кезде мысалы 40-50% орналасқан болады. Немесе 30% әртүрлі мамандықтан әртүрлі көрсетіледі мысалы. Ол мәліметтер мен өзімде жанымда да бар мысалы. Әртүрлі мамандар кездеседі. Ал енді сосын кейін 1 жыл өткеннен кейін біз тағы тексереміз. Сонда қазіргі кезде орташа біздің университет алатын болсақ, бізде қазір 78% жұмыспен қамтамасыз еткен. Шаруа қожалықтары бұл мамандарға әлі зәру. Бұның бас себебі неде? Статистикаға сүйенсек 78% қамтылып отыр деп отырмыз. Бұл сұрағыңызға былай деп жауап беруге болады. Бұл мәселені екі жақты қарау керек. Біріншіден, кеңес кезінде өздеріңіз білесіздер, мемлекеттік шаруашылық пен ұжымдық шаруашылықтардың саны Қазақстан бойынша 2,5 мыңға жуық болатын. Бүгінгі күні шаруа қожалықтардың саны 180 мыңнан астам. Енді психология әлі өзгерген жоқ. Әр шаруа қожалығы ветврач және ветеринарлық дәрігер жоғары біліммен міндетті түрде болу керек деп
есептейді. Агроном жоғары біліммен, дипломмен, сондай университеттің дипломмен болған талап етеді. Енді біз 2,5 мыңның өзіне кезінде толығымен қамтамасыз ете алмағанбыз. Енді қазір 180 мыңға қайдан қамтамасыз етеміз? Ал егер де таза жаңағы жұмыста технологиямен таныса кететін болсақ, тура сол шаруа қожалығына мысалы ветеринарлық дәрігер жоғары біліммен керегі де жоқ. Ол жерде мысалы медбике сияқты тек қана жаңағы малға ем жасайтын ғана мысалы орта біліммен, колледждің біліммен жаңағы кәсіби техникалық мектепті бітіргендердің сондай мамандарға жеткілікті. Ол бір жағынан. Екінші жағынан келетін болсақ, бүгінгі күні мысалы жаңағы Нұрекен өзі де айтып кетті. Енді 78% ба жоқ басқа ма, енді мен оған дауласа алмаймын. Демек қолында нақты көрсеткіштер жоқ. Бірақ көбінесе бүгінгі күні енді ауыл шаруашылық мамандар келетін балаларға мысалы жаңағы грантқа түсу үшін деңгейін төмендетіп қойған 60-70 балмен осындай мектеп түседі. Оған түскеннен кейін оқу бітірісімен университеттің аграрлық техникалық ол мәселе Астананікі болсын, Алматыдікі болсын, жоқ Оралдікі болсын, бітірген күні сол күні екінші университетке барып экономика не болмаса заңгерлікке түседі. Біз мысалы 2003 жылы Семей қаласындағы Шәкәрім университетінде мысалы ет сүт қайта өңдеу технологтарын дайындайтын бұрынғы атақты институт болатын қазір Шәкәрім университетінің құрамында соны сараптама жасағанда бір жылда 187 технолог бітіретін. Соның 184-і Семей қаласының төңірегінде тұратын тұрғындар. Олар Атырауға барып жұмыс істемейді, Ақтауға барып, Ақтөбеге барып жұмыс істемейді. Сол Семейдің басында қалады. Мысалы, дәл сондай басқа мамандықтар. Меніңше, бұл жерде бұл кешенді проблема. Бұның шешуінің өзі жолы кешенді түрде және жүйелі түрде болу керек. Грант дегеннен көрі ақысыз кредитке көшу керек. Мысалы, 4 шақты келісім шартқа отыру керек. Жаңағы үміткер, мемлекеттік орган, жаңағы ауыл шаруашылық қожалығы мысалы және университет. Егер де жұмысты оқуды бітіргеннен кейін барған кезде мысалы 5 жылға келісім шартқа отыратын болса, 1 жылын жұмыс істесе 20% өтеу керек. 2 жылда 40%, 5 жылда 100% өтеу керек. Сонда осы кредиттің мысалы гранттан қандай айырмашылығы бар? Ал егер де үміткер оқуды бітіргеннен кейін дипломды алғаннан кейін ауылға бармайтын болса, ол кредит коммерциялық түрге айналып кету керек. Өз қалтасынан төлеу керек. Қай университет екенін айтпай қояйын, қай мамандық екенін айтпай қояйын. Бір факультетте мысалы бір мамандық бойынша 100 бала жылына ең аз дегенде грантпен оқиды екен. Жаңағы ауыл шаруашылығына жеңілдету үшін мемлекет қомақты көмек жасап отыр. 100 бала бөліп отыр ғой. Қомақты қаржы бөліп. Бір мамандыққа ғана 100 бала бір курста грант алып отыр. 600 мың теңге ғой енді орта есебімен есептесеңіз 60 миллион теңге. 4 жыл 5 жылға көбейтсеңіз 300 миллион. Ал осы мамандықтардың барлығын көбейтсек, осы университеттердің санына көбейтсек, ол миллиардтаған ақша. Соның жартысы мысалы ең аз дегенде менің ойымша жартысы сол мамандықпен барып жұмыс істемейді. Аға, осы жерде өте орынды айтып отырсыз. Басқа салаларға кетіп жатыр. Сол себептен де жаңағы жабулы қазан жабулы күйінше қалып, мамандар сол күйі тапшы болып әлі отырмыз. Ұсыныс жасап отырмыз. Қазіргі кезде Қазақстанда бір бағдарлама бар. Дипломмен ауылға деген. Тура осы сияқты бағдарлама, бірақ керісінше. Ауылдан дипломға. Демек, мысалы, ауылдық елді мекенде тұратын тұрғындардың барлығы сол жерде қоғам ретінде барлығы біледі. Мысалы, үлкен қала емес қой. Пәленше, мысалы, ветеринар Сәрсенбай 7 жылдан кейін пенсияға шығады. Мұғалім Назипа пенсияға шығады химиядан деп. Сол жерде, мысалы, 8-9 оқитын балалар антасы жағдайы бар, мысалы, осыған қабілеті бар, мысалы, химиядан сабақ беруге, не болмаса жаңа агроном болуға, ветеринар болуға, сол жерде қоғам болып, сол баланы дайындап, осы оқу орнына кейін жаңағы тапсырыс беріп сол балаға оқытып, жыл сайын каникулға келгенде сол қоғамның алдында есеп беріп, практикасын сол жерде өтсе, ол бала міндетті түрде еліне қайтып келеді. Агроном бүгінде, не болмаса зоотехник мамандығын тәмамдаған жастар неге өз саласында жұмыс істеуге құштар емес? Әлде жалақылар жартпай отыр ма? Ол жөнінде біздің университетте қазір арнайы грант бойынша зерттеу жұмыстар жүріп жатыр. Неге ауылдан келген бала қайтадан ауылға барып өз мамандығында жұмыс істемейді деген? Қандай факторлар соған әсер етеді деген? Ол бірінші фактор міне. Бүгінгі күні егер жаңағы міне жергілікті қарасақ, өзімізде байқап қарап жүрміз, сол ауыл шаруашылығына барайық, сол жерге ауылға барайық. Ол ауылдағы жаңағы агроном жұмысын көріп жүрген бала,
сол жәнегі затехниктің оның тұрмысын көрет, оның жәнегі жалақысынға көрет, несін көрет. Сосын кейін ол болашағын ойлайды, мысалы. Менің болашақ, мені күтіп тұр мені. Болашақ мынаны сол жердегі істеп жүрген маманның несі күні. Одан кейін ол ойлайды, ол маған қажет пе, қажет емес пе. 5-4 жыл қалада жүрді, оқиды, межеде танысады, көптеген мекемелермен байланыс жасайды. Ал енді ішкінге өтірге емес, бүгінгі күні қаладағы күзетшінің өзінің жалақысы, сол жердегі бас агрономдар бар, негізі білікті агрономдардың жалақысының әрқайда жоғары. Ол күзетші не істейді? Ол екі күн, бір күн жұмыс істейді, екі күн демалады ол күзетші. А агроном, ол күндіз-түні жұмыс істейді. Екінші фактор, ол қазіргі біздің ауылды қарайық. Ауылдың өзі неме жатқан. Ауылда қазір көп ауылдарда су жоқ, мысалы. Ішетін су жоқ. Ішетін су болмағаннан кейін ол суды анда-мында тасиды, ана балатаға қарайды. Өзінің әкесі шешесінің тұрған тұрмысын қарайды, несін қарайды. Және ағамыз айтып кетті ғой, бұрынғы жаңағы совхоз колхоздардағы сияқты жағдай, мына инфраструктура дейміз, оның бәрі жасалмаған. Ол мына жерге үйренген инфраструктураға, өшірдегі жылы суға, жағдайға бәрі адам өзі жәнегі жақсылық қомтылады, мысалы, жақсы шыға ұмтылады. Жақсыға тез бейімделіп отырады, мысалы. Олан жаққа қайтырым бармайды өзіге. Жаңа Нұрекенің айтып отырғаны бәрілігі дұрыс, әрине, ауылдық елді мекендердің әлеуметтік инженерлік инфрақұрылымның дамымағаны, әрине, қала мен ауылды екеуін салыстыратын болса, мысалы, коммуналдық қызметтіктің де сапасы, деңгейі әрине жер мен көктей. Бұл үшін біздің менің ойымша, мысалы, 2004-2013 жылы іске асырылған ауылдық аумақтарды дамыту мемлекеттік бағдарламасы сияқты осындай бағдарламаны тағы да бір әзірлеп іске асыру керек. Ол бір жағы. Екінші жағынан жаңа технология, инновациялық технология ауыл шаруашылығына енсін дейміз. Енеді ол, бірақ оның екінші жағы да бар. Ол жаңа технология енген сайын ауыл шаруашылықта жаңа жұмыссыздықта пайда болады. Бұрын мысалы 20 механизатор жұмыс деген жерде бүгін 3 механизатор жұмыс істейді. Бәрі автоматтандырылып жатыр. Бүгінгі күні ауыл шаруашылықта қандай проблема бар? 3 басты проблема бұны жаңағы ауыл шаруа қожалықтарының басшыларының өздерінің айтады. Біріншіден бұл қаржы жетіспеу, екіншіден жаңағы сервистік қызметтік қамтамасыз ету. Бірақ ең басты проблемасы бұл өндірілген өнімді жаңағы Нұрекен айтқандай әділетті бағамен өткізе білу. Мысалы, ауылдық елді мекенде 200 отбасы отыратын болса, 200 отбасы әрқайсысы шелек-шелекпен сүт өткізеді. Содан кейін мысалы сүт өндіретін зауыты келеді де, ол өзінің бағасымен алады. Ал егер де дәл сол жерде мысалы сол тұрғындар өздері бірігіп кооператив құрып, бір адам сөйлесе, әңгіме басқаша болады. Одан кейін мысалы жаңа сервистік қызметтік қамтамасыз ету деп отырғаны мысалы ветеринарлық қамтамасыз ету, техникалық қамтамасыз ету, жанар жағармаймен қамтамасыз ету, малдың азығымен қамтамасыз ету. Егер де әр адам өзінің кішкентай мәшинесімен аудан орталығы не облысқа барып жаңағы азыққа барып келсе ол бір баға, ал егер де үлкен мәшинемен баратын болса екінші бағамен әкеп береді. Үшіншісі жаңағы қаржының жетіспеуі. Бір кезде мысалы бізде Қазақстанда өте жақсы мол тәжірибе пайда болды, бұл несие серіктестіктері, бірақ олар аудандық деңгейде ғана қалып қойды. Менің ұсынып отырғаным бұл ауылдық округтардың әрқайсысында кредиттік кооператив болу керек. Әрі-әрі деп танылған шаруашылықтардың өзінде қазір қаржы үнемдеу тұрғысында агроном, есепші сынды, тағы да басқа да мамандарды қажет етпейді екен. Осындай үрдістер жастардың құлшынысына кері әсер етіп отырған жоқ па бүгінде? Әрине, ол проблема да бар. Бір жағынан тағы да бір айта кететін мәселе, ауыл шаруашылық ол тек қана экономикалық сала емес. Бұл біріншіден әлеуметтік сала. Ауылда ауыл шаруашылығымен айналысу үшін тұрмайды. Ауылда сол тұрғаннан кейін барып ауыл шаруашылығымен айналысады. Екеуінің қайсысы басты екенін соны дәлелдеп алуымыз керек. Ауыл шаруашылығы саласында білікті де білімді мамандарды асыға күтуде. Жоғарғы оқу орындарын тәмамдаған түлектердің өзі тыңнан түрен салып жатқаны шамалы екенін естідіңіздер. Олардың басым бөлігінің ауылға барғысы жоқ. Бұл салаға қатысты дер кезінде бетбұрыс жасамаса, бүгінгі дәуреніміз өтіп, дәрменсіз күйге түспеуімізге кім кепіл? Олай болса, жетекші салада жетістікке жету үшін түйткілдердің түйінін тарқату шарт. Келіссөз бағдарламасында айтылған келелі кеңестер де пайдаға жарар деген ойдамыз. Бағдарламамыз осымен тәмам, амандықта жүздескен шағай.